Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры мен отбасы банкінің порталдарына бүгінгі күнге дейін 80 мыңнан астам өтініш түскен. 50 мың адамның арнайы шотына жақын күндері зейнетақы қорынан қаржы аударылатынын жеткізді отбасы банк акционерлік қоғам төрайымы Ләззат Ибрагимова. Оның сөзінше, бұған дейін уәде еткенде қаражаттың уақытылы түспеу себебі жүйе іске қосылса да әлі де кемшін тұстары түзетіліп жатыр. Сейчас мы дорабатываем. Қазір біз өз клиенттеріміздің ескертулерін есепке ала отырып, порталымыздың жұмысына тиісті өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Бірінші кезекте өте жиі түсетін өтініш өтінімді редакциялау мүмкіндігін беру. Яғни алдымен адам несиені төлеу туралы өтініш білдіріп алып, кейін жаңа пәтерді ипотекаға сатып алғысы келетін жағдайлар бар. Ал қазірдің өзінде арнайы шотқа ақшасы аударылып қойды делік. Менің ойымша, бір аптаның ішінде өтінім берушілер үшін өтінімді редакциялау мүмкіндігі беріледі. Азаматтар берген өтінімнің күшін жояды алады. Өйткені көбі операцияларды жыл соңына дейін жүргізу туралы шешім қабылдап жатқан көрінеді. Ал зейнетақы қаржысын емделуге пайдалану мәселесі әлі де талқылануда. Алдын ала айтылған ақпарат бойынша эко жасатуға ақша алу мүмкіндігі берілмек. Ережелер қазір әділет министрлігінде бекітілгелі жатыр. Менің білуімше, бұл мәселе соңғы сатыда тұр. 8-ші мақсатта пайда болды. Ол қосымша репродуктивті көмекші технологиялар. Қазір эко жасатуға болады. Бұл ереженің соңғы құжатта пайда болғанын нақты білемін. Айта кетерлігі, нашар несие тарихы бір реттік зейнетақы төлемін беруден бас тартуға себеп болмайды. Бұдан бөлек бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Жанат Құрманов тағы бірнеше банкпен келісімшарт жасалып жатқанын айтты. Ал өтінімдерді мақұлдау жағынан және зейнетақы жинақтары бойынша Алматы қаласы көш бастап тұр. Екінші орында Маңғыстау облысы, үшінші орында Нұр-Сұлтан қаласы, төртінші орында Атырау облысы. Осы төрт өңірдің халқы зейнетақы жинағын пайдалана алатын азаматтардың 70%-дан астамын құрап отыр. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.